Әуелен бар бүгінгі байраммен барша ұстазларымызды, мұғалімдерімізді шын көңілден құттықтаймыз. Бүгін біздер бірден бір имтихан орайында барша CD, IELTS, TOEFL, SAT, GRE, General Test, GRE, Subject тесттерден сынақ имтихандарын өткеріп отырмыз. Бүгінгі сынақ имтиханымызға қатынасқан ұстазымыздан өзінің пікірлерін естісек. Бүгін мінекей жастар орайында өткеріліп отырған мұғалімдер һәм ұстаздар күніне бағышталып, мок тесттерді қолай екен. Мен бірінші мәрте келіп көрдім. Енді және келмекші мен. Бұл тесттерге даярлық сұраулары қолай екен оқытушылар үшін. Шөлкемлестіріліп атырған жастар орайындағы шөлкемлестірушілерге мінедашымды білдіремін. Бүгінгі сынақ имтихандарды өткеруімізден мақсат бұл аз да болса сол еліміздегі жастарды тәрбиелеп жатқан, тәлім тәрбиесін беріп жатқан мұғалімдерімізге өзіміздің аз да болса мінетажылығымызды білдіріп қою еді. Бүгінгі сынақ имтихандарда қандай болады? Тест жұмақланғаннан соң әрбір дұрыс жауабыңызды көре аласыз, жәмі жинаған балыңызды көре аласыз. Бұл болса сіздің қазіргі дәрежеңізді анықтауға жүзе қолайлы болады. Ассалаумағалейкум. Мен бүгін бірден бір имтихан орайы тарапынан шөлкемлестірілген тест сынағына, анығырақ айтқанда мок тест сынақтарына қатынастым. Мен бүгін бірден бір имтихан орайына CD, IELTS бойынша мок тапсырдым. Бұл үшін бұл тәрізді шөлкемлестіріп берген үшін бұл жердегі шөлкемлестірушілерге өзімнің мінетажылығымды білдіремін. Және де бүгінгі байрамменен барша оқытушыларды құттықтаймын. Мен бүгін General Subject imtihаны, яғни грек физикаға имтиханға келдім. Имтихан зор өтті, yaxshi болды. Рахмет, ешқандай кемшілік болмады. Бірден бір имтихан орайы бүгінгі байрам мұнасабатыменен тест шөлкемлестіріп жатыр екен. Осы тестте біздер өзіміз қатынасып, білімімізді сынап көрдік. Егер де SAT, GRE, басқа да имтиханға тапсырacak болсаңыз, осы жерге келіп, тест тапсырып, өзіңіздің біліміңізді сынап көрсеңіз болады, тестке кірместен алдын. Осы шөлкемлестірушілерге көп рахметлер айтамыз. Біздерге өзімізден алған балаларымыз біздерді қанаттандырды. Сол шөлкемлестіріп атырған адамдарға көп рахмет. Бүгін бірден бір имтихан орайында, бүгін 1 октябрь ұстазлар күні мұнасабатыменен һәме ұстазлар үшін имтихан тапсырып, өз дәрежесін сынақтан өткеру үшін осындай шарт-шараттар жаратып берді. Біздер де осы тестқа қатынасып, өз білімімізді сынап көрдік. Бұл үшін осындай сынақтарды шөлкемлестіріп атырған мысалдарға көп рахметтер айтамын. Һәм 1 октябрьмен барша ұстаздарды құттықтап қаламын. Міне әзіздер, бүгін біздер 1 октябрь ұстаздар һәм мұғалімдер күніне бағышталған бепіл сынақ имтихандарымызды толық жұмақладық. Біздерде CD, IELTS сынақ имтиханына келген ақырғы қатынасушы өзінің пікірлерімен бөліспекші. Ассалаумағалейкум һәммеге. Бүгін мен жастар орайына IELTS тестіне өзімді сынап көруге келіп едім. Ендігіде осы байрамменен һәме ұстазларды құттықтаймын, жұмысларында табыс тілеймін. Тест шөлкемлестіріп жатқан балаларға рахмет. Ендігі алдағы жұмысларында табыс тілеймін.